Толық адам кәсіби мұғалім ұлы ұстаз. Шымкентте осындай атаумен ұстаздарға арналған республикалық форум өтті. Шара Абай Құнанбайұлының шығармаларын насихаттап, жас ұрпақты отансүйгіштікке, еңбекқорлыққа тәрбиелеуге бағытталған. Сондай-ақ ұлағат ұстаздардың жыл бойы атқарған жұмыстары талқыланып, үздіктер марапатталды. Толық адам, кәсіби мұғалім, ұлы ұстаз республикалық форумына Ыбырай Алтынсарин атындағы Ұлттық Білім Академиясының қызметкерлері мен еліміздің бірқатар облыстарының әдістемелік орталығының әдіскерлері, жоғарғы оқу орнының оқытушылары мен ғалымдар және мектеп мұғалімдері қатысты. Шараның мақсаты толық адам ілім арқылы педагогтердің кәсіби капиталын жетілдіру және негізгі идеясын тәжірибеде қолдану. Абайдың әрине шығармаларының тақырыптары өте мол, кең. Дегенмен де осының ішінде біздің нақты бүгін алып отырған тақырыбымыз Абай Құнанбаевтың толық адам концепциясы. Толық адам концепциясы арқылы әрбір педагогтың толық адам, толыққанды педагог ретінде ұлы ұстазға дейін баратын алгоритмдерді бүгін көрсетуге тырыстық. Білім берудің мазмұны мен әдістемесін жетілдіру аясында пән мұғалімдеріне қолайлы жағдай жасап, бағыт-бағдар беріп отырған Ыбырай Алтынсарин атындағы Ұлттық Білім Академиясының ұжымы өз тәжірибесімен онлайн форматта бөлісіп, құнды баяндамаларын ұсынды. Қазіргі таңда тәрбие мәселесін, құндылықтарды сіңіру мәселесін, ол білім беру мақсаттарына интеграциялау мәселесін көтеріп отырмыз. Оның ішінде өздеріңіз білесіздер, өткен жылдан бері құндылықтарға негізделген білім беру деген тақырыппен осыны біз білім мазмұнына интеграциялау мәселесін қарап отырмыз. Яғни тәрбиені білім мазмұнына интеграциялау. Мұндай бірнеше шетелдерде бар. Шетелдік тәжірибелерде бар. Олар да мысалға шетелдік тәжірибелерде қарайтын болсақ, оқу мақсаттарында білім мазмұнында тәрбие құндылықтары, тәрбиенің жалпы мақсаттары сол оқу мазмұндарында көрсетілген. Айта өтейік, республикалық форумда Абай Құнанбайұлының туындыларын дәріптеуде жоғарғы нәтижеге қол жеткізген ұлағатты ұстаздар жыл бойы атқарған жұмыстарын қорытындылады. Үздіктері марапатталды. Нұрлан Пайызов, Әлем Мәлік, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.